Күн батареясы арқылы жұмыс істейтін соляр M+2 ұшағының батареялары қызып кетті. Әуе көлігі шұғыл жөндеу жұмыстарын қажет етеді. Екі үш аптадан кейін ол өз сапарын жалғастыратын болады. Солар M+2 ұшағы наурыздың 9-ы күні жер шарын айналуға шыққан болатын. Қазір ол Гавай аралдарында. Мамандардың айтуынша, ерекше жасалынған ұшақ шамамен 30 000 шақырым жерді бағындыруы керек.